Армыстар, Рашанах телеарнасын көрермендері, сіздермен бірге мен Өтепберген Қарасаев, ана тілшілер дайындаған ақпарат тарифіне сер салыңыздар, алдымен қысқаша шолу жасайық. 11-ші маусымда 11-ші сынып оқушылары ұбт-дан байқау сынағынан өтті. Ақыл ойды дамытушы ойын сабағының бірі Эврика зертханасы, номер 3-ші Гүлдер бөбек жайында. 11-ші маусымда 11-ші сынып оқушылары ұбт-дан байқау сынағынан өтті. Номер 4-ші орта мектепте өткен сынаққа Бөрлі ауданынан 262, Шыңғырлау ауданынан 68 11-ші сынып оқушылары қатысты. Барлығы 330 оқушы, яғни түлектер сынға түсті. Ұлттық бірыңғай тестілеуден 330 оқушы білімдерін тексерді. Таңертеңгі уақыт 8:30-да оқушылар біртіндеп кіргізіле бастады. Талапта сол бұрынғыша тыйым салынған заттар тексерілді. Аудандық білім беру бөлімінен басшы қызметкерлер келді. Алайда бұл нағыз ұлттық бірыңғай тестілеу емес, байқау сынағы. Яғни оқушылар ұлттық бірыңғай тестілеуге тыңғылықты дайындау мақсатында өткізіліп отыр. Ұлттық бірыңғай тестілеу байқау сынағы алдында жиын өткізілді. Жоспар бойынша Бөрлі ауданы Шыңғырлау ауданының мектеп түлектеріне сынақ тестілеу жаңағы психологиялық дайындық мақсатында өткізіліп жатыр. Балалар уақытында келді. Шыңғырлау ауданынан 68 бала, Бөрлі ауданынан 262 бала қазір қатысып жатыр. Жалпы 330 бала бүгін жаңағы алдын ала дайындық сынаққа келіп өздерінің білімдерін тағы да шыңдауға шыңдайды. Сонымен қатар бұл 20-сында болатын тестілеуді жаңағы алдын ала балдарды психолог дайындап, кіргеннен бастап металлискательмен кіреді, аудиторларға отырады, жаңағы дежурныйларымыз жұмыс жасап жатыр ішінде кезекшілер жаңағы балдарға тестілеу қапарақтарын бәрін үйретеді, ескертеді. Сол сынақ 20 күнгі болатын ұлттық бірыңғай тестілеудің қайталап жатырмыз осы жерде бүгін. Тест тапсырушы түлектер үш аудиторияға бөлінді. Биылғы жылы ұлттық бірыңғай тестілеу форматында өзгеріс енгізілген жоқ. Тапсырмада 5 пән бойынша тест сұрақтарын шешуге 3 сағат 50 минут уақыт белгіленді. Оқушылар бұрынғыса 3 міндетті пәннен 20 тапсырмадан, бейінді пәннен 30 тапсырмадан тапсырды. Түлек максималды 140 балл жинай алады. 262-сі Бөрлі ауданынан, 68-сі Шыңғырлау ауданынан. Ұлттық бірыңғай тестілеу ешқандай өзгеріс болмайды, былтырғы форматта өтеді. Түлектер 5 пәннен сынаққа түседі. Оның бірінші пәні блок-блок бойынша. Бірінші блокта Қазақстан тарихы, сауаттылық, математикалық сауаттылық. Екінші блокта таңдау пәндері. Бейіндік пәндер дейміз, балдарын таңдаған мамандықтына байланысты. Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу сынағы 20-шы маусым мен 1-ші шілде аралығында өтеді. Бөрлі ауданында 20-шы маусымда басталады. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы. Номер 3-ші Гүлдер бөбек жайы қаламызда алдыңғы мектепке дейінгі мекемелердің бірі. Бүгінде мұнда мектепке дейінгі оқыту мен тәрбие білім беру жүйесі негізі болып табылады. Инновациялық әдіс пен технологияны енгізуге тиісті жұмыстар атқарылуда. Соның бірі зертханалар соңғы жылда жұмыс жасай бастады. Бүгін топта ерекше сабақ. Ақыл ойды дамытушы ойын сабақтың бірі Эврика зертханасы. Арнайы зертханада балалар судан сабын көпіршіктерін түзді. Өздері қолмен емес, арнайы құрылғы арқылы зерттеу жасады. Басы баланың түсінігін дамыту қажет дейді тәрбиешілер. Зертханадағы тәжірибені балалардың ата-аналары да келіп көрді. Екі баланың анасы Айжан Нұралиева нөмір 3-ші Гүлдер бөбек жайында балаларының тәрбиеленіп жатқанын айтады. Очень много стихов она знает, очень развитый ребенок. Қызым өте көп тақпақтар біледі. Балабақшада жан-жақты дамып келе жатқан бүлдіршін ұжымды жұмылдырып, жұмыс жасауды балабақша меңгерушілің іскерлігі деп білемін. Кіші қызымның балабақшаға келіп жүргеніне аз уақыт болған жоқ. Қазірдің өзінде ол кішкентайларды интеллектуалды тұрғыдан дамытуды көздейтін Эврика зертханасында өтетін сабаққа қатысады. Балабақшада баланы дамытуға барлық жағдай жасалған. Педагогтар баланың дамуы жолында әртүрлі сабақтар өткізеді, ойын ойнатады. Бұл бүгінгі мақсаттардың бірі. Балалардың жастарына сай ұйымдастырған оқу қызметімен қатар жұмыстан тыс, дәстүрден тыс уақыттарда вариативтік бөлімде көптеген дәстүрден тыс жұмыстар жүргізіледі. Мысалы, бүгін көріп өткеніміз аудан облыстық
бұйрықпен бәрін білгім келеді зертханалық жұмысы бойынша. Біздің өзіміздің бөбек жайымызда Эврика деп аталатын тәжірибелік жұмыс алаңы жұмыс жасайды. 2018 жылдың қаңтар айынан бастап жұмыстанып келеміз. Алаңға бөбек жайдың педагогтары, ата-аналар және барлық топтың балдары жастарына сай тәжірибелік жұмыстар өткізеді. Мысалы, екінші кіші топтан бастап су, құм, магнит, ауа осыларды зерттеу арқылы күрделеніп келеді. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпарат дәлдегі осындай болды. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын, арнамызбен бірге болыңыздар.